Akmalı oblasında dihandar kambağa tüskün hastalıkta ötkiz almay şığınğa batıp jatır. Biyıl mol önüm jinalğan emes, satıp alушы jok. Bidaydın bağası da künnen künge kıldırap bara. Buğan ne sebep? Kolında barın ötkiz almay oturgan şarbalarga kanday kömek beledi. Öngirdeki arpesim Omsundık Nauruz Bayeva bayandaydı. Hazır егіс алқаптарында орақ науқаны қызу жүріп жатыр. Шаруалар піскен дақылды жинап алу үшін күндіз-түні бел жазбай еңбек етуде. Биыл 1000 гектардан астам жерге егін еккен Қуанышбек Ыбраев жиған тергенін түгел элеваторға тапсырған. Бірақ сұраныс жоқ. Арпаны сатқам 220 тонна арпа саттым 45 000 теңгеден. Ол бағамы. Өйткені жұмыс істеу керек. Жанар май алу керек. Запчасть алу керек, жалақ төлеу керек, бағасы арзан, өте арзан. Амал жоқ, сатып атырмыз. Биыл астықтың орташа өнімділігі гектарына 14 центнер. Яғни өткен жылмен салыстырғанда шығымы әлдеқайда жақсы. Дегенмен сұраныс аз. Мәселен, 3-ші сұрыпты бидайдың бағасы бір аптаның ішінде 80 теңгеден 65-ке құлдыраған. Ал сапасы одан төмен астық тіпті арзан. Жалпы қазір облыста тәулік бойы 66 элеватор жұмыс істеп тұр. Диқандар күндіз-түні жинаған өнімін тондалап әкеліп тапсыруда. Қамбаға түсіп жатқан бидайдың 61%-ы 3-ші сұрыпты. Мұнда барлығы тазаланып, кептірілгеннен кейін сатуға жіберілуі тиіс. Алайда шаруалар оны қайда өткізерлерін білмейді ал. Қазір өңірдегі егіс алқаптарының 98% жиналды. Диқандар орақ науқанын бірер күнде аяқтайды. Мамандар бағаның құлдырауына астықтың түсімі артқандығы себеп деп отыр. Принимаются все необходимые меры. Қазір бағаны тұрақтандыру үшін бірқатар шара қолға алынды. Мәселен, үкімет тамыз айынан осы жылдың соңына дейін ел аумағына бидай әкелуге толық шектеу қойды. Осының арқасында біздің шаруалардың өніміне сұраныс артады. Орақ науқаны аяқталғаннан кейін бидайдың бағасы да тұрақталуы тиіс. Сондай-ақ алдағы күндері Азық-түлік корпорациясы 4-ші, 5-ші сұрыпты бидай мен арпаның бағасын белгілемек. Қазір астықты шаруалардан тікелей сатып алу мәселесі де қарастырылып жатыр. Ұмсындық Нарызбаева, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақмола облысы.